Хайыр эфирде нәтиже программасы бүгін ноябрьнан 27-сі студияда сілерінімен Шевкет Аматулаев селемлайым. Ишғал етілген Қырымда есір етілген 12 Украин деңізжісіні 2 айға апске алдылар. Қарарларын Ахмеджетеке Киев район махкемесі чықарды. Хепсіні қанунсыз шекілде Русия сыңырыны кечкенінде қабатлайлар. Махкеме бинасы янында ләқай толмаған қырымлылар топлаштайса сен қырым татарлар. Махкеме топлашывы саат 9-да дегілде 6 саатқа кеч қалы башлады. Дегер есір деңізжілеріні де ярын апске ала білелер. Сабадан башлап Ахмеджетеке ишгалчыларының Киев район махкемесі янында инсанлар топлаша. Олар Украин кемежилеріне қол тұтмаға келді. Чоқысы Қырым татарлары. Келгенлерінің эпосыны ишгалчы кувечилер тешкеріп весиқаларыны сорай. Бойле вақияны рус тешвиқатчылары бірден чықара. Олар арасында Раша Today, НТВ ве Россия 24 телеканаллары. Вот такие же пропагандисты, как вы рассказываете. Махкеме отырышына бүгін тек 12 Украин кемежін алып кетірділер. Оларны белі Қырым адвокатлары Эдем Семедляев, Эмиль Курбединов, Джемиль Темешев, Айдер Азаматов, Алексей Ладин ве Аккорчалайджи Лиля Гемеджи маетеджек. Мне стало известно, что до сих пор нету материалов дела по морякам. Все адвокаты готовы приступить к работе. Со многими родственники на данный момент заключают соглашение. И я думаю, нам удастся обеспечить защиту украинских моряков в полной мере. Эмиль Курбединов и Эдем Семедляев уже представляли ранее задержанных моряков, один из которых проходит обвиняемым, а трое в качестве свидетелей удерживались на территории гарнизона. Эти моряки впоследствии были обменены, и этот успешный опыт, я думаю, поможет нашим адвокатам в дальнейшей защите моряков. Аман 6 саатлық беклевден сон махкеме отырышы башлана. Ләкин махкеме бинасына әркес кіріп оламай, чүнки салоны сегенлерінің эпосыны сығдырмай екен. Бұ Украин арби кемежилері сорғудан кечілгенini көстерген кадрлар. Бұ видеоны түневин ақшам интернетте руслар ерлештірді. Видеода евелсі Рус ФСБСі СБУ агенті деп адландырған Андрей Драч. Ондан қайры учинче ранг капитаны Владимир Лисовой ве Никополь катерінің матросы Сергей Цибизов. Кемежилерінің эпосы Рус сынырны қанунсыз кечкенini білдіре. Кадрларда Украин кемежилері өз сөзде қабаты тануыны оқиғаны көріне. Оларны бұны yapmağa sadece mecbur etkenleri istisna değil. После пересечения государственной границы Российской Федерации визуально наблюдал корабли пограничной службы ФСБ Российской Федерации. Я запросы по установке по КВ радиостанции игнорировал сознательно. На момент перехода на борту находилось стрелковое оружие, а также пулеметы ДШК с боекомплектами. Осознавал, что действия группировки кораблей военно-морских сил Украины в Керченском проливе носят провокационный характер. И я, как должностное лицо, выполнял приказ и планировал осуществить переброску группировки кораблей. Базы украинлерге низбетен ишгалчылар да бір қачқабатлав чықара біле. Чүнки Русиялилер запт еткен Украин кемелерінде СБУ контрразведкасының хадимлері де бар еді. Бұны СБУ башы Василь Грицак таздықлады. Бұның ақында СБУ сайтында да айтыла. Офіцери української спецслужби виконували службові завдання з контррозвідувального забезпечення підрозділу ВМС України, як це передбачено статтею 12 Закону України про Службу безпеки України. За підтвердженою оперативною інформацією СБУ, один із російських штурмовиків використав проти українських катерів 2 бойові некеровані ракети, внаслідок чого один із офіцерів СБУ отримав важке поранення. Шымды эсір әтілген кемежилеріні ишгалчылар уч тақымға болды. 12 кемежиге сынырлама усулыны бүгін белгілейджеклер. Қалған Украин арбилерінің даваларыны ишгалчылар ярын бақажақ. 6 ярланғанға есе сынырлану фусулыны керечте сайлажақлар. Виктория Аблязова, Заман, АТР. Украина президентінің ферманына көре арби вазиет Украинаның 10 вилаетінде бүгін саат 14-тен көрсетіліп декабрьдан 26-на қадар девам етежек. Арби вазиет Русия өз-өзіне илан еткен Приднестровье, Қараве Азақ денізлері иле сыңырдаш олған Украина вилаетлерінде көрсетілді. Арби вазиет Украина женг башлаты жағыны акс етмей, мұми аскерлікке чағырувда олмайжақ. Тек резервте олғанларына чағыра білелер. Милли банк ел башчысы паника олмамасы үшін арби вазиет банк системасына тесір етмейжек деді. Арби вазиет көрсетілген вилаетлерде арби мөміретлер тешкіл етілежектір.
обмежуються права людей на зібрання, на свою думку, на свободу слова. Також правоохоронці отримують можливість вільнішого доступу до наших помешкань, до бізнесу, обминаючи ухвали судів. У мене немає гарантій, скажімо, те, що навіть в тих областях, 10 областях, де оголошений воєнний стан, скажімо так, цивільне населення не стикнеться з можливим елементом тиску з боку правоохоронної системи. Йдеться про те, що фактично правоохоронці можуть вилучати рухоме, нерухоме майно на потреби армії, входити в житло, перевіряти документи і відповідно перевіряти характер переміщення цивільних осіб. Игромыджы асырның курсанлары, пиратлары боле Украина Милли Хавслық ве Мудафа Шурасы кәтебінен сабық бірінші муавина Степан Гаврыш азақ денізінде руслар Украин деңізжілерінің низбетін қаршы құланған тәжауызны адландырды. Оның сөздеріне көре Украин арбилері 12 миля зонасындан тышеді. Русия есе халқара деңіз қанунларыны бозып, Украин деңізжілеріне қаршы атеш açып гемелеріні запт етті. Авропа бірлігі мемлекетлерінде суаллер олмамасы için Украина тарапы гемелер кеткен маршрутыны açıklay біле. Українські військовополонені сьогодні звинувачуються в незаконному перетині кордону з обтяжуючими обставинами, хоча вони не чинили опір. Згідно морської конвенції, згідно договору між Україною і Росією, вони мають право вільного проходу, і це вільне право є правом двох сторін. Командир, який відповідав на запити берегової охорони і відповідних військових начальників, які супроводжували по радіоефіру рух нашої міні-ескадри воєнної, вони пояснили, що вони діють згідно міжнародними правилами. Вони це пояснили, тобто в даному випадку вини українських моряків немає. Арби режимден себеп Укрзалезница февкуляды режимде çalışacak Украина инфраструктура назиры Владимир Амелян айтқанна көре тренлеріні арби yolbaşçылығынан ихтияжыларына көре құлана білелер. Вокзал, авалиман ве деңіз лиманларының қорувыны қуетлештірежеклер. Мудафа органлары бір-бірінен бақ тұтмасы үшін оператив штабда тешкілетілежек. Бірлешкен құветлер операциясы кешірілген аландаки арби бөліклер арби азырлыққа кетірілді. Мескур қарарына арби вазиетлер кірсетілген сон бірлешкен күш операцияның елбашысы Сергей Наев шығарды. В связи с последними событиями, которые в Азовском море, увеличили бдительность. Готовы, в принципе, к встрече любого вида противника, вооружения. Ми на всіх напрямках своєї діяльності підвищили пильність, ну і ми готові дати відсіч. На нашем участке фронта активно ведем антидиверсионную работу. Враг, так скажу, не пройдет. Украин деңізжілеріне yapılған ұжымге қаршы бірчоқ мемлекеттен наразылық акциялар кечті. Топлашқанлар, руслар есірлер азат етмесіні ве Кремльге низбетен оның тежавузи әрекетлері үшін басқартырылмасыны талап еттілер. Тапсилатлыжа мұғбірлеріміз девам ете. Путин Гитлер. Чехияның Украина жематы ве Пульс оф Европа адлы тешкилят хадимлері бұл шиар алтында ноябрьнің 26-сында ақшам Прагада ерлешкен Русия елчіханесі огынде Русияның Украина территориясында япқан тежавузына ве айры жекеріч боғазында юзберген адисеге наразылық білдірмек үшін топлашты. Акция иштиракчылары темсаль оларақ гемиджелерінің баш киімі иле Украина ве Чехия байрақларының кетірген. Путинның фото суретini кетіріп, оның жинайетлеріні Гитлерінің жинайетлерінен теніштірділер. Бұдан да ғайры наразылық тедбірінің иштиракчылары Русия дипломатларына мұраджат етіп, Украинада Русия тежавузының тоқтатылмасыны талап етті. Акция соңында Украина гимні яңғырады. Ер заманы олғаны кебі, елчіханеден кімсе чықмады. Ми зараз бачимо відсутність дієвої реакції. Спочатку на окупацію Криму, повна бездіяльність, потім на Керченський міст. Зараз ми слідкуватимемо за реакцією всього світу і за тим, яку допомогу і підтримку нададуть Україні у світі. Сьогодні тут зібралися чехи, українці, росіяни, латвійці, грузини і не тільки. Слава Україні! Героям слава! Наше завдання – ловити за руку в
кожному такому випадку кричати, показувати цілому світу і доказувати, що ця країна не є цивілізованою. У цієї країни не можна купувати газ, в цю країну не можна їздити, не можна мати з нею стосунки, доки вона не припинить такі дії і не повернеться в свої кордони. Лондонда яшаган украиналылар да Керчь боғазында yüz берген Русия тежавузына қаршы наразылық білдірмек үшін Русия елшіханасы янына келді. Британия мейданы эп Русия тежавузжы, Қырым Украина сөзлеріні текрарлайды. Онларнен акция иштиракчылары Британия парламент бинасының янына келіп, Кремльге қаршы басқыны артырып, Киевге япылған тежавузны савуштырмаға ярдым етілмесіні талап етті. Під британським парламентом, де нас якраз бачила Тереза Мей, яка виїжджала на засідання парламенту своїм кортежем. Ми вимагаємо від британської влади посилити санкції проти Росії, надати військову допомогу Україні, тому що ми бачимо, тяжко стояти проти російської агресії. Украина кемежелеріне қол тұтқан акция Нью-Йоркта да өткерілді. Бірлескен Миллетлерінің штаб-квартирасы янында Украина, Қырым-татар ве Бияс Русия диаспоралары топлашып келді. Бөйлелікнен олар Кремльнің невбеттеке тежавузыны махкүм етіп, Русияның женкче әрекетлеріне дүнияның сесленмесіні талап етті. Риана Алиева, Заман, АТР. Соңки 200 ел девамындар bir режим тахменен 80 девлет илан еткен еді. Базы мемлекетлерде бұл режим бір қач ел девам етті, базы мемлекетлерде есетек бір қач күн. Бір вақыт инсан ақлары сыңырланайды. Соңки вақытлары женк режимі Русия тарафындан олған телекей үшін кірсетілі. Тәпсілетлі Левхамызда. Канадада женк вазиеті баш назирінің муавины Пьер Лапорт қырсызланған ве өлдірілген сон көрсетілді. Бұны Квебек азат етілмесі жебесінің женкчілері япты. Мемлекеті 1,5 ай девамында бұтын мұхалиф сияси тешкілетларының фалиеті ясақ етілді. Инсанларға нұмайшқа шықмаға мүмкінді егіледі. Құветшілерге есе кімні қайда вене вақыт істеселер тоқтатып тентюф етмеге рұқсет берілді. Полония 1981 сенесі декабрінің 13-і. Ақшам саат 10:30-та бұтын мемлекет бойынша телефон бағы жойыла. 1,5 саат девамында Полония шерлерінде соқақларға арби қысымлар ве милиция бөліклері чықа. Келечек 586 күн девлет женк вазиеті шарайтты. Инсанларға көчмеге ясақ етелер, оларның шақси мектуплеріні цензурадан кечірелер. Нумайшқа чықов жинайет деп таныла. Бөле шекілде, бірдемлік адлы бірінші сербез янат бірлешмесі тешкелеткен күтлеви наразылықларыны басмаға тырыштылар. Бірінші күнлерде тешкілятын уч бин фааліні яқаладылар. 115 мұхалиф женк вазиеті вақтында өлдірілген еді. Гурджистан 2008 сенесі августайы. Русия ордысы Гурджистан шерлеріні запт еті. Соқақларда танклар ве арби техниканың миқдары жемаат машиналарынан чоқ. Русия тежавузына жевап оларақ, о вақыт Гурджистан президенті олған Михаил Саакашвили женк вазиетіні кірсеті. Мемлекетті умуми мобилизация илан етілі. Бұтын акимиет тешкелетлары ешнің геже күндіз режиміне кече. Русия ве Гурджистан арасында женкінің фаал фазасы экселседі, бойле режимде Гурджистан бір ай девамында яшай. Түркия женк вазиетіні олғаныны 2016 сенесі язда білді. Июль гежесі арбилер үкімет деврімін тұлвыны тешкелеті. Олар соқақларға арби техниканы чықарып, женк вазиеті веонен берабер комендант саатларыны илан еті. Ләкин олар оз мақсадына ершіп оламай, деврімін тұлвыны басалар. Женк вазиеті еріне Түркияде 2018 сенесі июльге қадар февкулияде вазиеті көрсетілі. Бұ акиметке күтлеви хабер васталарына незарет етмеге, ве инсанларны яқалап айларнен апысты тұтмаға имкан бере. Умумен 2 ел девамында деврім ұнтылуына алақасы олғанында қабатлап, 100 бин инсан яқаланды. Оларның арасында арби, журналист, алим ве мемурлар. Минданау, Филиппин ярмадасы енді 1,5 сақытты. Ижғал етілген Қырымда яшаған Украина ватандашлары сербез шекілде мемори сыңыр өле кече біле. З моменту вчинення акту агресії Російської Федерації проти військових сил України на Керченській протоці було прийнято рішення про обмеження. Один із заходів було прийнято про обмеження перетину пунктів розмежування з Кримом для громадян Російської Федерації. До подальших розпоряджень Генерального штабу та безпосередньо в межах воєнного стану вказівок Верховного Головнокомандуючого. Це здійснено в межах превентивних заходів
оборони Херсонської області, тому що на сьогоднішній день російська агресія, яка відбулася, ми не знали її плинність, ми не знали їх наслідків подальших і так далі. Рус махкемесі Бахчисарайда Хизбут Тахрир давасы бойынша яқаланған Қырым татарларының келешек сені январының 11-не қадар апсте қалдырды. Қарарына Русияның Шимали Кавказ Арби махкемесі шығарған. Бұл дава бойынша 2016 сенесі яқаланған Зеври Апсеитов, Ремзи Меметов, Рустем Абельтаров, Энвер Мамутов кече. Оларына Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатлайлар. Туневан адвокатлар қабатлап весиқасы доғыры толдырылмаған деп дава прокурорға қайтарылмасыны талап еткен еді. Ләкин Рус махкемесі рет етті. Имайджелер айтқанына көре мабуслеріні дешетлі шарайтлерде тұталып. Адвокатлар дава материалларына Украина телекеслік қызметі Украина территориясында Хизбут Тахрир тешкілята қанда берген весиқаны қошқанлар. Была констатация факта того, что Хизбут Тахрир на территории Украины, у них нет таких сведений, чтобы она занималась какой-то там террористической деятельностью, недружественное нам государство. Қырымның ишғалжелер махкемесі жемаат журналисті Нариман Мемедиминовның ішінде тақиқатшының әрекетіні қанунсыз оларақ таныды. Ишғалжелер тақиқатшысы дава материалларынан таныш олмаға ве копияларыны шығармаға ясақ еткен еді. Бұндан себеп адвокатлар имай үшін азырланып етіштірмей. Я думаю, в ближайшее время мы ознакомимся с экспертизами и будем уже их использовать для формирования позиции защиты. Жемаат болған инсанлар тапылмасына талап етті. Елшілік бинасы оғынды таққатшының масасы ерлештірілді. Оның үстінде қырсыланған Эрвин Ибрагимов, Ескендер Апсилямов и дигер қырымларының табалары. Маса башында отырған тақиқатшы фааллерінің суаліне тек омызларына қыса. Акция тешкілятшылары тақиқатшылар ФСБ незаретінде олып олар айтқанını япмаға азыр олғанını көстерділер. Ми знаємо, що за кожною дією, яка є на території Криму, йде робота з боку ФСБ, Центру протидії екстремізму. Жодної дії з боку слідчого, вільної дії він не може зробити. І ми говоримо про те, що незважаючи на те, що якийсь слідчий може знати дуже багато правди, він ніколи цієї правди родичам не скаже. Требуємо дать нам ответ, где наши ребята, что с ними случилось. Те ребята, которые сотни сидят в тюрьмах, и, к сожалению, количество этих заложников пополняется. Вчера, всем вам известно, и сегодня суд будет по задержанным нашим морякам. Это все вот та борьба за нашу независимость, за наше право быть свободным, избавиться от российских фашистов. Киевде Украин тіліне тәржім етілген белі қырым-татар язычысы Шамиль Алядинның есерлер жиынтығына тақдим еттілер. Мердівен адлы китапқа үч есер. Еблестің зияфетіне Давид романы, Явашца и Бог тәржімел есері ве Кремль құрбанлары адлы очеркі. Китапны электрон шеклінде юклеп сеслендірілген версиясында ешітмек мүмкін. Взагалі, якщо говорити про ці книжки і про присутність кримсько-татарської літератури в українському культурному просторі, нам дуже важливо мати цю літературу українською мовою через те, що це насправді дуже цікава, потужна, історично закорінена і дуже багата література, якої ми, на жаль, майже не знаємо. Шамиль Алядин – це класик кримсько-татарської літератури, це прозаїк, поет, перекладач, це громадсько-політичний діяч, який чимало зробив для повернення кримських татар додому з місць депортації. Шамиль Алядин був однією з єднуючих ланок української кримсько-татарської культури, і це почалося ще в першій половині ХХ століття. Бұда қада нетиже программасы сонына келді. Пыңызге қайырлы ақшамлар тілейім ве дайыма атырылы олына скорышкенже.